Иранның рухани көшбашысы Али Хаминей Израильге тікелей соққы жасауға бұйрық берді. Мұндай шешімге кеше Тегеранда Хамас ұйымның саяси бюросының басшысы Исмаил Ханияның қастандықтан қаза табуы себеп болған. Бұған дейін Иранның Біріккен ұлттар ұйымындағы миссиясы Хамас жетекшісінің өлімін жауапсыз қалдырмайтын мәлімдеген еді. Ал шабуылды Израиль жасады деп айыптады. Бірақ Израиль тарапы әзірге ешқандай түсініктеме берген жоқ. Өз кезегінде Еуроодақ пен ақш дипломаттары ахуалдың шиеленісіп кетуіне жол бермеу мақсатында шұғыл отырыс өткізді. Кездесуде Иранды Израильге шабуыл жасамауға көндіру жағы талқыланған. Естеріңізге сала кетейін, кеше Хамастың Тегерандағы резиденциясына әуеден шабуыл жасалып, Исмаил Хания мен оның оққағары қағаза тапты.